Ал армысыздар, құрметті қанымдар мен мырзалар, қымбатты әріптестер, еңселі еліміздің елордасы Астана қаласының төрінде өздеріңізбен қауышып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Халықаралық дәрежедегі деңгейдегі Wrestling Stars еркін күрестен жобасында қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Бүгінгі баспасөз қызметіне қош келдіңіздер. Барлықтарыңызға ассалому алейкум. Бүгінгі бұл жарысымызды ұйымдастыруға атсалысып отырған Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі, Астана қаласының әкімдігі және министрліктің спорт және дене шынықтыру істері комитетіне алғысымызды білдіруге рұқсат етіңіздер. Және демеушілерімізге үлкен алғыс. Рахмет. Бүгінгі баспасөз қызметіне қатысып отырған құрметті қонақтарымызбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жалпы бұл кереметте елімізде болып жатқан мега жоба, яғни Wrestling Star жобасының авторы, жетекшісі Жабасов Дәурен Еркінұлы. Әлемде әйгілі еліміздің спорт жанашыры, жалпы спортшысы, Қазақстанның еркін күрестен тарих жасаған азаматтарының бірі, олимпиада ойындарының қола жүлдегері Құрбанбай ағамызға қош келдіңіз. Бұл Wrestling Star жобасының қатысушысы, актер, өзі спортшы, өзі жаужүрек, өзі мың бала Асылхан Төлепов. Жалпы өзі келесі азамат жайлы айтатын болсақ, өте көп ақпарат, өзі спортшы, Қазақстан воркаут негізін қалаушыларының бірі Айтым Жакупов мырза. Нигериядан келіп отырған танымал спортшы, актер, блогер Акани Хаджибола Алавуми. Және ұлыбританиялық спортшы, Ұлыбританияның екі дүркін чемпионы Эслами Сьерус. Сонау оңтүстік Американың жеті дүркін чемпионы, оңтүстік Америка, яғни Эквадордан келіп отырған Вилагомес Алехандро. Жауырны жерге тиіп көрмеген өзі спортшы, өзі бапкер, ММА жауынгері, әлем чемпионы Василий Тақтай. Үш дүркін чемпион Азия және әлем чемпионаттарының күміс жүлдегері Расул Қалиев. Өзбекстандық спортшы Грек-Рим күресінен жасөспірімдер арасындағы Азия және әлем чемпионы өзі ММА жауынгері қазіргі таңда Лазисхон Узбеков. Ортамызға келіп отырған тағы да ресейлік спортшы Магомед Рамазанов. Және де елімізге танымал азаматтардың бірі Руслан Силин. Ал, ардақты ағайын, бүгінгі баспасөз қызметіне қатысатын азаматтармен таныстырып өттім. Сұрақтарыңызды дайындай беріңіздер. Ал, сұрақ дайын болам дегенше, алғашқы сөз кезегін жоба авторы, Wrestling Stars-тың жанашыры, жетекшісі Жабасов Дәурен Еркінұлына ұсынуға рұқсат етіңіздер. Бәке, сөз өзіңізге. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар, қатысушылар. Рестлинг туралы айтатын болсақ, старт жобасы туралы. Биыл екінші рет өтіп жатыр. Бірінші, өздеріңіз білесіздер, Ақтөбе қаласында былтыр өткіздік. Және сол жерден басталған болатын. Ал екінші маусымы қазіргі таңда Астана қаласында өткізіп жатыр. Былтырғыдан ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, енді былтыр мұндай белбеу үшін күрес болған жоқ. Енді алдағы уақытта лига сияқты осындай бір салмақ дәрежесінде белбеулік поястарға күрестіретін боламыз. А биылғысына келетін болсақ, 74 келі салмақ дәрежесінде белбеу үшін күресетін палуандарымыз айта кетейін. Ол Нұрлан Бекжанов, Қазақтың тарихында алғашқы әлем чемпионатының күміс жүлдегері. Оның қарсыласы Қырғызстан елінен келген Әділет деген бауырымыз. Әлем чемпионы жастардың арасында, сонымен қатар жасөспірімдер арасында Азия чемпионы Мейрамбек, ал төртінші палуан Санжар 74 келіде ел чемпионы Санжар деген палуан күресетін болады. Негіз 74-те дағыстандық палуан келетін болған Мұрат Нұхкадиев деген, оның бір белгілі себептермен жарақатына байланысты турнирге келе алмай қалды, сондықтан қарсыласы өзгерді. Енді бүгінгі келетін болсақ, пресс-конференция өткіземді, осыдан кейін Шанхан шатырда face-to-face болады, содан кейін ертең 15:00-де жекпе-жек сарайында Жақсылық Үшкемпіров атындағы жарысты тамашалауға шақырамыз. Және өздеріңізбен бірге достарыңызды, басқа да әріптестеріңізді бірге алып келуге ұсынамыз. Өте қызық болады деп ойлаймын, себебі енді биылғы карт көп палуандармен жиналған, әрбір түкпір-түкпірден жаңа адамдармен айтылып өтті.
өз елдің чемпиондары, өзіміздің еліміздің еркін күрестен топ жарып жүрген палуандардың бәрі де белдесетін болады. Бірге тамашалауға шақырамыз. Жалпы мынау Wrestling Stars жобасы екінші жоба болып табылады. Осы екі жобаның ішінде, яғни бұл екінші күні ғой былайша айтқанда. Қандай қиыншылықтармен және жалпы бұл жобаның мақсаты не? Бұл жобаның ең бірінші мақсаты осы еркін күресті дамыту, халықтың жалпы еліміздің жастарының болсын, басқа да өнер саласының азаматтары болсын, бәрін осыған назарын аударуы халықтың. Еркін күресті енді популяризация ғой былай айтқанда, дамыту. Ал көп деген сұрақтар болып жатады, мысалы неге десең, көп өзіме де міне дайректке былтырдан бері көп адамдар жазады, неге мысалы еркін күресті емес балуандар күреседі деп. Оған да айта кетсем, негізі енді еркін күресте еркін күрестің өзі түсінетін аудиториясы қарайды тек қана. Соның ішінде еркін күреспен айналысатын, жақсы көретін немесе өзінің балдары күресіп жүрген деген сияқты. Ал сол себепті енді еркін күресті дамыту есебінде өнер адамдарды оның ішінде дегенде кез келген емес, Асылхан Төлепов сияқты ол өнерде жүргенмен де спортты да қатар алып жүрген, MMA-да да топ жарып жүрген, өздеріңіз білесіз, сонымен қатар еркін күреспен де айналысып жүр. Сол сияқты адамдар арқылы мысалы басқа адам, мысалы өнердің адамдарын осы еркін күресті түсіндіру, ережесін түсіндіру, тарту, қызықтыру деген сияқты мақсатта. Мен соның себебімен де мысалы көптеген басқа спорт саласындағы адамдар да осы жобадан кейін мен өзімде көріп жүрмін, еркін күреске қызығушылығы арттырып, бос уақыттарында, басқа да уақыттарында осы еркін күреске уақыт бөліп айналысып жүр. Өздерінен де ұсыныстар келіп жатыр, міне жоғары келесі жылдары міне одан да үлкен деңгейде өтеді деген сенімдемін ала берсе. Болды Асылхан Төлепов жайында. Ендеше рұқсат етіңіздер Асылханға бір екі ауыз сауал қоюға. Асылхан, жалпы актерлық шеберлікті, спортты жаңағы байқап отырмыз, MMA болсын, футбол болсын, еркін күрес болсын, жан жақты алып жүрсіздер, қиын емес пе? Баршаңызға ассалаумағалейкум. Осындай біздің көптігімізді желбіретіп жүрген әлемдік аренада туымызды көтеріп жүрген азаматтармен пресс-конференцияда бірге отырғаныма, жобаға қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Барлықтарыңыз көргеніме қуаныштымын. Былайша айтқанда тірі аңыздар ғой бұл кісілердің барлығы. Бұл кісілермен бір картада шығудың өзі біз үшін үлкен құрмет. Енді барлығын алып жүруге тырысып жүрмін. Мендегі мақсат, көбісі айтады жаңағындай, бұл жерде сіздікі қаржылай қызығушылық па, ақша жағы ма, немесе көңіл жетпей жүр ма, жаңа внимание жетпей жүр ма деген сияқты. Мендегі мақсат бұл жерде осы дәурендер сияқты, осы біздің басқа да бауырларымыз сияқты еліміздің спортын дамыту, салауатты өмір салтына жастарды шақыру, жақсы жаққа шақыру, жақсылықтың жаршысы болу дейді ғой. Сол бір үгіт насихат жүргізіп, мен өзім жастайымнан негізі спорттан бастаған адаммын. Осы республикалық, халықаралық деңгейлерде тайфондодан шығып жүріп, кейін ата-анамыздың былайша айтқанда өнер академиясына бүйтіп итермелеп апарып сол жерге түсірген. Бағымыз жанып түсіріп кетті, былайша заставить етті ғой енді бізді түсуге сол жерге, бұзық болып кетпесін деп. Солай өнер саласында да бағымыз жанған адам өзі Алла тағала өзі бір адамға бақ береді. Жігіттің өзімен таласқанда бағымен таласпа дейді. Сол Алла тағала бақ берген, сол бағымыз жанған адамбыз. Алдында мысалы MMA-да да дебют болғанда да бағымыз жанып жеңіске жеттік, өнер барысында да күресіп жүрмін, бірақ өнер барысына соншалықты қызығып кеткенім қазақ күресіне. Мен отбор турнирларда, международный жаңағы Қажымұқан турнирі, өзі білесіздер, қазақ күресінде Қажымұқан турнирі ең үлкен турнир болып саналады, сол жерде өнер көрсетіп осы жалпы күрес спортын дамытуға өзімнің кішкентай да болса бір үлесім болса деген арман. Мендегі мақсат сол, жақсылыққа шақыру, жастарды спортқа тарту, бір жақсы үлгі болу, осы ағамыз сияқты болсақ қой деген сияқты. Мендегі өйткені артынан ұлым өсіп келе жатыр, балам бар, соларға міне тек өнерде ғана емес спортта да біз жетістікке жеттік деген сияқты. Неге жігіт егер қаламаса осы клеткада немесе бозкілемде өзін сынап көрмеске? Сол себептен мен ойлаймын, бұның ешбір айыбы жоқ, жамандығы жоқ, біз бір жамандыққа шақырып жатқан жоқпыз. Сол себептен артта келе жатқан бауырларымызға тек жақсылық, спортқа шақырамыз.
Өзіңізге бір сауал қойғым келіп отыр. 2012 жылы, яғни Лондон Олимпиадасы, ол сол уақыттан кейін, мысалы, 10 жыл өтіп кетті. 10 жылдың ішінде жалпы еркін күрестің даму процесі, және қазіргі таңда өзіңіз көріп отырсыздар, бұл спортқа актерлар, блогерлар, және өзінің бұл спортқа қызығушы азаматтар келіп қатысып жатыр. Жалпы бұл насихат ретінде өзіңіздің беретін бағаңыз болсын. Ассаламу алейкум. Құрметті спорт сүйер қауым. Негізі батырдың батыр болу үшін жоқсыздан негізі ол патриотизм ғой. Бұл елді сүйу, өзінің жерін сүйу, өзінің елін сүйу. Тек қана әкешен ғана емес, балаларыңды келіншен ғана емес, достарыңды ғана емес, бүкіл халықты сүйу керек. Соның бәрі адамда болса, ол любой жерге жететін жерге жетеміз деген жерге жетеді. На русском хочу сказать, что начало батыра – это патриотизм, это любовь, то есть любовь к своей стране, к своей земле, к своей родине. Независимо, как к нему относится страна, независимо, голодный он или сытый, он должен любить свою землю, он должен любить, почитать, ибо это есть начало. Ибо если он будет любить, так далеко пойдет этот человек, и он ни на что не посмотрит. Никакой голод не остановит его, и никакое событие не остановит. Вот это я хочу пожелать, чтобы ребята были патриотичными. Патриоты. Елдің тарихын жасаған азаматтар, біздің батырларымыз болып саналады. Тағы да бір қошеметтерін зор қойыңыздар, Дәулет Шабанбай ағамызға. Айтым, вопрос вам, насколько тяжело или легко вам бороться, исходя из того, что вы выходец из стрит-воркаута, да, то есть направление другое, но в то же время вы сейчас здесь участвуете в этом проекте. Да, всех приветствую, всем ассаламу алейкум, друзья. В первую очередь, наверное, хочу поприветствовать гостей, кто сегодня в нашу страну приехал, добро пожаловать. Наши двери всегда для гостей открыты, всегда открыты для тех людей, кто к нам с добром, поэтому всегда рады гостям. Вот как старший брат сказал, что независимо, каким направлением заниматься, в первую очередь, начало батыра – это любовь к своей родине. Я хотел бы поддержать вот слова. Независимо, каким направлением спорта мы занимаемся, я думаю, у нас должна быть одна большая цель – это развитие спорта, привлечение молодежи к спорту, потому что сегодняшнее поколение действительно должно брать пример, наверное, с тех братьев, которые действительно делают огромные вложения не только в страну, наверное, но и в молодежь, в наше поколение, в наших детей в первую очередь. Я думаю, здесь много ребят, не только спортсмены, наверное, но и у многих уже есть дети, уже есть сыновья, поэтому в первую очередь мы должны примером быть для наших сыновей, чтобы они с нас пример брали. Как бы там ни было, дети будут смотреть на своих отцов, на своих старших братьев, поэтому я думаю, самое главное – это цель, спорт, дать нашим детям выбор, чтобы завтра на улицах они занимались спортом, чтобы занимались правильными вещами. Поэтому, вот как сказали, что сегодня воркаут, наверное, послужило основой, наверное, для развития спорта. А так, основная моя деятельность – это, конечно, не только стрит-воркаут, но и развитие спорта в целом. Поэтому вот хотел бы Даурену отдельно рахмет сказать, что сегодня уже второй сезон проходит фестиваля в Wrestling Stars. Я думаю, кто в прошлом году наблюдал и кто участвовал, видели, какой серьезный уровень, насколько серьезно подошли к этому мероприятию, к этому фестивалю. Поэтому я думаю, сегодня в первую очередь те ребята, которые здесь принимают участие, это те ребята, которые пишут новую историю именно вольной борьбы. Потому что благодаря таким фестивалям многие обратили внимание, что здесь не только профессиональные атлеты вольной борьбы, но и много ребят из медийки, и много ребят из других направлений. Поэтому я думаю, сегодня важно, наверное, заниматься общим делом, развивать именно не только борьбу, но и в целом спорт. Поэтому, Даурен, отдельно рахмет тебе, что ты сегодня не только привлекаешь ребят, которые вольной борьбой занимаются, а даешь возможность всем ребятам, которые развивают спорт, развивают нашу страну на мировой арене, как вот Асылхан сказал, что сегодня важно. Я думаю, многие ребята наблюдают, что сегодня Казахстан не только вот по вольной борьбе и во многих других направлениях достаточно серьезно развивается, и с каждым днем все больше всеразличных направлений спорта, и наш флаг поднимается все выше. Поэтому, я думаю, если мы сегодня одной командой, одной семьей будем развивать спорт, то, я думаю, иншаллах, мы далеко пойдем.
Спасибо большое. Там желаю удачи в завтрашней схватке. У меня следующий вопрос к чемпиону мира по ММА. Профессиональный рекорд 9 побед и 0 поражений, дамы и господа. Это Василий Татай. Василий, добро пожаловать на пресс-конференцию, на этот проект. Скажи мне, пожалуйста, будет ли легко тебе отключить ударку и завтра только бороться? Ну, особо, как все знают, ММА это тоже смешанное единоборство, там тоже присутствует вольная борьба, как бы одна из таких, да, основных считается. Ну, мне предложили хороший чек, хорошего соперника, темного нашего афроамериканского брата. Я не знаю, ну, конечно, мы гостеприимные, но я не знаю, он сюда не пришел, поэтому хочет домой, я помогу ему туда улететь обратно. Очень быстренько, да? Да. Поэтому, а так, на самом деле, конечно, у нас у всех одна общая цель – это развитие спорта. Любой вид спорта, он хорош, если ты им владеешь. Я думаю, слушай. Всем удачи, самое главное – без травм и в здоровом теле, здоровый дух. Спасибо. Спасибо, Василий. Желаем тебе тоже удачи в завтрашнем проекте. У меня вопрос следующий представителю Великобритании, Ислами Сьериус. Здесь он. Ислами Халайзин. Okay, I have a question for you. Are you first time in Kazakhstan? And please tell us, do you have in your own country such projects where you can participate in this? No, we don't have anything like this. It's very cool that I've come all the way to Kazakhstan to be at such a big event just like this. I hope it's not the last. Okay, do you want to take this idea to your own country? Oh yeah, definitely. And I want to bring all these wrestlers here too to come and represent in London. You know, it would be very cool. Okay, you are first time in Kazakhstan. Do you like our hospitality? Yes, it's very friendly, very welcoming. Just the problem is right now it's very cold. You know. Одевай тупленка, не замерзнешь. Take a very warm coat, it will be okay. Man. Yeah. Okay, welcome to Kazakhstan. Yeah. Жалпы менің сұрағаным Қазақстанда алғаш рет па әлемдеріңізде. Oh, it's too cold, man. Yeah. Don't worry, after project we'll go to sauna and it will be okay. I'm very happy. Жалпы мемлекеттеріңізде бұндай жоба бар ма? Алғаш рет қатысыватсыз ма? Бұндай жоба жоқ. Жалпы бұл кереметтей жоба. Елге келіп отқаным өте қуаныштымын. Сонда сіздерге үлкен алғысым шексіз деп атуатқа. Thank you very much, Сереж. Жаурап кеттім дейді, тоңып қалдым дейді, сондықтан дубленка киіп ал, жылынып аласың, после саунаға барып жылынып аласың деген әңгіме. Но заставьте его пару раз в прорубь нырнуть, и потом он будет частным гостем у нас в Астане. Thank you. Welcome. Yeah. I'll try to translate your words. Лазиз Хон Узбеков, қошыналарымыз, қош келдіңіздер, ахуаларыңыз яқшы ма? Саламу. Бұнақа проектлеріңіз, сіздердің мемлекетлеріңізде бар ма, жоқ па? Бар. Бар Да, қонақ. Біз енді өзіміз Өзбекстанда өткізілмей атты, шетте өткізіле атты. Мхм. Бізде Жалғасбай Бердімұратов кеп яқында Еуропада күресіп кетті. Мхм. Рустам Асакалов қолас. Ол яхшы жобаларын бердім сіздерге. Яхшы. Қош келдіңіздер. Сіздерге рахмет. Ну, примерно, наверное, поняли, да? У нас китайцев нету здесь. Я тоже хотел присутствовать. Хорошо, құрметті артистер. Есть ребята, кто еще хочет что-то сказать? Есть. Да. Эквадор, Алехандро, да, question, you speak English? Yes. Yeah? Do you like this project? Are you first time such question like a series? Tell us, please, about this project, about your participation, how you heard about it, in your country, or do you have such anything, projects, yeah, please, pair words. Well, first of all, assalamu alaikum with everyone. As you know, Kazakhstan has been a big influence on my life. I'm a revered Muslim. So I came to Islam thanks to Kazakhstan also. It's a very beautiful country. I love it. Everything, especially the food, the horse meat, is the best. Beshparmak, you do the beshparmak. Yes, it's so good. It's very good. The people are very kind, very good people, humble people, and also very strong people. So I love Kazakhstan. It's always a pleasure to be here. Алхамдулла, for the opportunity. Yeah, thank you very much. Рахмет жалпы алғаш келуім, жалпы ислам дініне өтіп... Да, сейчас я переведу на нашем этом, да. Жалпы келуім алғаш рет, өте қонақжай халық, бұлардың еліміздің жаңағы тамағына, дәміне, асына өте таңғаларлықтай деңгейге жетіп отырмын. Қонақжай мемлекет екен. Бұндай мүмкіндік берген үшін үлкен алғысым деп айтып жатыр, да. Да, пожалуйста, слово Магомед Рамазанов, слово. Ассаламу алейкум, всех приветствую. Я просто хочу сказать спасибо всему казахскому народу. Я уже не первый раз приезжаю, и каждый раз я приезжаю какую-то себе домой.
Первый раз был на сборах, сейчас ну, уже третий, четвертый, наверное, раз я сюда приезжаю, и каждый раз удивляюсь гостеприимству, как относятся к спорту, вообще к спортсменам, ну, братья мусульмане, разницы нет, кто бы ни приезжал. Очень гостеприимный народ, вообще, мое почтение, короче, как говорится. Да, и организации Даурену, в частности, всем спасибо за приглашение, что, что дали выступить здесь. Целый год нигде не боролся, вот хотя бы какой-то шанс есть, как побороться где-то. Поэтому большое спасибо, всех благ, саламу алейкум. Добро пожаловать, да, когда... Уважаемый, когда я первый раз увидел Магомеда сбоку, да, скажите, он похож, Хабиб похож на него очень сильно. Да, есть. Я думаю, он разговаривает, но так, а это там, да, не с акцентом жопоса, а так нормально, добро пожаловать. Первый человек, который так сказал, что он на меня похож. Ну, конечно, потому что его просто здесь нет, а так бы по-другому тебе сказал. Я шучу, да. А так, да, часто путают с ним, и, ну, мне от этого как-то не обидно, потому что человек достойный, и поэтому я как бы говорю, что я не Хабиб, когда меня путают, но так то, что сравнивает, это нормально. Потому что человек, я его уважаю, ведет себя достойно, и в любой позиции, я думаю, ну, можно на него упираться, да. Вот спасибо. Теперь ты похож на него. Отлично, спасибо большое, да. Расул Калиф Баурумскелю. Чемпион еліміздің Азия және әлем чемпионатының күміс жүлдегері қош келдіңіз. Жалпы бұндай жобаға қатысу мүмкіндік жайлы. Жалпы өзіңіздің не істеп жатсыз? Брейк ауыз сөз. Ассаламу алейкум, құрметті достар, қатысушылар. Бүгін міне осы Wrestling Stars жобасы екінші рет қатысып отырмын, екінші рет өтіп жатыр. Өткен жылы айтып өткендей өте керемет жоба, мықты жоба. Жаңағыдай барлығымыздың мақсатымыз бір, осы Қазақстанда спортты дәріптеу. Спортты дамыту. Соның ішінде осы жоба мына еркін күресті дамытуға арналған. Барлық қатысушыларға, мына Дәурен ағамызға үлкен алғысымды білдіремін. Соның ішінде біздің еркін күресті дамытуға үлкен үлестерін қосып отыр. Және де өзімде әрқашанда осы спортты дамытуға үлесімді қосуға дайынмын. Келесі жылдары, одан арғы жылдары шамам келгенше қатыса беруге де дайынмын осы жобаға. Бәрекелді, рахмет. Әрине, сәттілік тілейміз, үлкен алғысымыз. Енді ол 2013-2015 жылдарға формалары қазір енді дәл сондай формам жоқ енді жасырмай айтайын ол шындықты. Бірақ қазір мен өте жақсы бабымдамын. Дәл сондай бабымда болмасам да бір жылдың көлемінде осы мен бапкерлікке ауыстым ғой, бапкерлік жұмысқа. Қазақстан ұлттық құрамасының U15-U17 жас аралығында аға жаттықтырушы болдым. Бір жарым жылдай қазір сол жұмысты атқарып жатырмын. Бірақ ертең кілемде мен барлық өнерімді қолымнан келетін күресімді көрсетуге уәде етемін. Рахмет, сәттілік. Жаңа сұрағыңызды қайталап айтама деп ем, бөлініп жіберді. Кім жайлы сұрадыңыз? Аял Лазаров, сейчас будет face to face, сейчас 6 часов қанша тұры? Асылтан бұл да қойып жүрек енді бір жолға сұрақтарды. Асылтан енді өзің жаңа қазақ өнер барынша айтып қалдым, қазір жаңа күрестің аты күрес болғанмен әр күрестің өзінің ерекшелігі бар. Дзюдоның болсын, еркін күрес, грек-рим күрес, қаншама күрес түрлері бар ғой әлемде. Еркін күрестің форматы да басқа, онда енді ережелері де басқа. Қанша уақыт енді қазіргі ережелерді толық білесің ба, ертең негізгі фишкаларыңды айта аласың ба? Енді бізде фишка дейтіндей фишка жоқ. Біз енді өмірі жаңағыдай айналысып жүрген адам емеспіз ғой еркін күреспен. Қазақша күрестік болса айтар едім, тайфонда болса айтар едім. Бірақ енді былтыр күрестік сәл де болса жаңағыдай тәжірибе жинап былтыр қарсыласым асу алмабай болды. Енді өздеріңіз білесіздер, ол асу мықты жігіт. Ол кезде асудың өзі бір 50% ғана күшін салған сияқты мен үшін. Соның өзінде былай ойнап жүріп отырып кетті. Енді правиланың барлығын білемін. Бірақ енді шипістірмайтындай күрес болады деп уәде ете аламын. Асеке, қарсыласың қарама қарсы отыр, бір екі ауыз бір қатты қатты айтып жүрсің де. Бұл жігіт жаны жатыр ау, бүгін ұйықтап қалып тұр еске. Кешігіп келді. Енді ұйықтамаған сияқты ғой. Иә, сосын мына жерде маған упучокты бауырымыз айтады, арман келмей жатыр. Хан екен жабыламыз дейді ма бірдеңе дейді маған, круговой жібереді екен дәке дейді. Сол екеуі қатар отырып алған круговой боламын екен дейді маған айтады. Хан бауырымызға сәттілік тілеймін. Хан өзі енді қазақ күресінен кезінде жақсы жарыстарда күрескен, былайша айтқанда жаңағыдай спорт шеберлігіне үміткер жігіт қой қазақ күресінен. Мен де қазақша күресім, енді екі қазақшасының күресі бұл еркін күресі бір қызық болады деп ойлаймын. Біз енді екеуміз де кимоноға үйренгенбіз, енді кимоносыз көреміз енді. Сәттілік бауырым, ең бастысы жарақатсыз жарыс болсын енді.
Ярине. Я жақсы сұрақ, негізі маған да қойылып жүр. Егер еркін күреспен ол адам айналысып жүрген болса, бұрын қатысқан болса, қазіргі міне ережесін білетін болса, оны болады күрестіруге. Алла енді любой кез келгенде блогер екен деп оны қосып атқан жоқпыз, себебі ол халыққа да қызық болмайды, себебі ол күресті білмесе, күресе алмаса, енді кілемге шығарып қойып ол да енді дұрыс емес деп ойлаймын. Енді күрестің дәрежесіне де түсіруге біздің енді міндетіміз күрестің дәрежесін көтеру ғой, енді түсіру емес. Енді сол себепті күресті білетін және тұрақты айналып жүрген блогерлер болса, хабарлассын, әрине міндетті түрде жасаймыз. Менің қарсыласым Арман Ашы бүгін келмей алып келеді деген үміттемін. Сіздің сол екеуміздің арамыздағы белдесуге қояр бағаңыз кім ұтады? Өзіңіз кімге байытесіз? Он. Енді кім мықты, сол енді жеңсін деп тілейміз. Енді қазір Арман келетін болса, себебі енді Арманда да былтыр күресін көрдім. Бұлай енді күреске өзіңнің желаниесі қатты, одан кейін де енді айналып жүргенін айтты. Енді өзіңді де Инстаграмнан үнемі көріп жүрмін, күреспен айналып жүргеніңді. Алматыда да Артемде де жаттығу жасағандарыңды. Енді мен жерде былай мынау ұтады мынау деп айта алмаймын, енді шынымды айтсам. Бірақ енді күн бабында соған сәттілік, екеуіңізге де сәттілік, енді күн жеңетін көреміз. Бәрекелді, рахмет. Және де бір сөзді Руслан Силин бауырымызға ұсынуға рұқсат етіңіз. Пару слов, пожалуйста, Руслан, по поводу этого проекта и ваше отношение к этому делу. Всех приветствую, всем салам алейкум. Ну что, по данным словам, не убавить, не прибавить. В общем, хотел бы подчеркнуть, что на сегодняшний день в Wrestling Stars стоит уже международный уровень, как-никак. Когда мы еще окажемся за столом, там на одном ковре с такими именитыми спортсменами, в первую очередь, когда они приезжают, нам нужно уже проявлять себя, показать свою гостеприимность. Например, Хамзат, Алехандро, Бро зовет в Эквадор уже смело, говорит, приезжай, еда, жилье, все с меня. Остальное вот плати сам, не смотри. Вот так, рад очень участвовать в этом турнире. Популяризация спорта, развитие спорта. На нас многие равняются. Показать уровень. Что еще сказать? Ну, всем удачи, победить сильнейший. Спасибо, спасибо. Рахмет. Құрметті әріптестер, және де бір сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болатын болса, қоя қойыңыздар. Микрофон мына жақта келіңіз. Есіміңізді, қандай баспасөз? Всем ассаламу алейкум, приветствую всех. Есть вопросы к Руслану Силину, Айтыму Жакупову. Я вот их бы их знаю, Айты мой брат, Руслан мой друг, тоже товарищ. Вот хотел бы узнать, как вы двое решились друг другом побороться? Вот, как вас судьба свела? Баттер Баттлс, Wrestling Stars, где вас еще ждать вместе? Бокс, что дальше, что будет? Дальше кино. Не, ну вообще, да, съемки идут, кино было, я думаю, впереди еще много различных проектов. Ну, в первую очередь, да, наверное, как я уже говорил, основная задача – это развитие спорта, чтобы молодежь смотрела, брала пример. Поэтому если я где-то могу поспособствовать, там, поддержать брата, поддержать там еще кого-то, если, там, знаете, благодаря вот кому-то поддержке я лучше стану, благодаря моей поддержке, иншаллах, еще кто-то лучше станет. Поэтому я думаю, как я уже говорил, что если мы будем одной командой, одной семьей, как братья друг к другу относиться, поддерживать друг друга, где-то давать советы, где-то друг друга поддерживать, то я думаю действительно, что сегодня вот такие отношения нужно ценить, чтобы братья друг к другу как братья относились, а там выйти, побороться, я думаю, ну, я думаю, самое главное, что круто, спортивно вместе провели время, иншаллах, поэтому, я думаю, основная задача вот это, наверное, лежит. Еще вопрос есть. Кого бы хотели бы пригласить или поучаствовать на следующий год? Оппонента, соперника, может быть?
Нет, если позовут и на следующий год, мы только рады будем. Хороший чек нас радует. Не, а так вообще, конечно, вот и Вася, наверное, свидетель. Да, хороший тоже. Чек, это ко не, мне. Это юмор, хочешь, от Васи, мной, давай, есть что. На хороший чек я готов. У меня сын ему, 6 лет. За хороший чек я и с ним готов, есть что. На самом деле мы зайду выступаем, вы не думайте. Еще вопрос Василию Тахтаю. У Василия скоро бой с Марифом Пираевым. Вот интересно ли бы побороться, так мы тоже знаем, что Мариф Пираев хороший борец, грэпплер, вот, кинуть ему вызов на следующий год. Так более кто-нибудь, так, ребята поспортивнее, чтобы были бы все равно, ребята. Вот лично мое мнение по поводу, вот, говорят, то, что разницы нет, главное развивать спорт. И вообще все мы знаем, что борьба это сумма, во-первых. И если привлекает так молодежь и показывает через таких медийных людей, как Айтым, Вася, Руслан, то люди будут заниматься, заинтересованы этим видом спорта. Поэтому я думаю, вот еще раз по вопросу Василию Тахтаеву. Вот, как насчет бросить вызов Марифу Пираеву? В рамках этого проекта? В рамках этого проекта. Ну, смотри, у нас с ним будет бой по ММА. Сейчас я его не вижу как, знаешь, ну, он человек, я человек, там, близко к нему как-то тепло или холодно, не отношу, ровно, нейтрально. У нас будет бой, и мы будем бить друг друга жестко, понимаешь, там, бить, бороться, там, все будет. Ну, после этого мне уже с ним бороться неинтересно будет просто по вольной борьбе. Можешь кого-нибудь другого позвать. Ну, тоже там, Макгрегора можете позвать, я с ним поборюсь без проблем. С Хабибом тоже встречались недавно. Кстати, вот мы играли в баттербол, там встречались. Вот скоро они с нами, с командой с их ней столкнулись, поиграли. Ну, у нас политика такая станет, нужно гостям уступать. Немножко уступили им, команда именно по баттерболу. А, так, ну, он за победу тоже хороший играть. Же чек был там, что ж вы так? Не, чек? Чек? Дополнительно чек был за победу вроде. Это вообще там, это мы как бы за просто за отношения. Там дело не в деньгах было вообще, там очень мало дали, если честно, за такую игру. А так, ну, без проблем, вот там Хабиб, Макгрегор, с ними я готов бороться, даже бесплатно, если честно. Хабиба я готов заметить. Да? Вот есть же сразу. Ну, ты не Хабиб, поэтому хороший чек. Я тогда Конора готов заметить. Русик тогда Конора заметит. Татуировки только сделать надо. Я всю жизнь занимаюсь спортом не для того, чтобы заниматься благотворительностью для вас. Если вы хотите, ну, соответственно, готовьте деньги, будем бороться с каждым. По-братски бороться. А если ММА это другое. ММА там уже, там, я думаю, такого братского нет, как бы там ты мой брат. Какой ты брат, если ты выходишь его бить, убивать выходишь? Ну зачем так говорить? А ну, панк? Есть спортивный интерес, да, проблем нет, можем выйти там подраться, а ну, это совсем другое, да? То есть по ММА с сыном не выйдешь, да? Нет, конечно. Ну, хорошо. Он меня убьет. Хорошо. А потом жена еще убьет. Жене сұрақтарыңыз. Кім бар? Қызы батыр әңгіме. Керосинді құйып құйып жіберіңіздер. Так интересно это. Кто есть, ребят? Коллеги, уважаемый журналист. А, не, уже начался процесс подготовки, да, хорошо. Ал, хурмет әріптестер, есть? Егер сұрақтарыңыз болмайтын болса, осы менен баспасөз қызметін аяқтауға рұқсат етіңіздер, өздеріңіз білесіздер, 18:00-де Хан Шатыр сауда ойын-сауық орталығының төрінде face-to-face, яғни көзбен түйістіру рәсімі болатын болады, 18:00-де, сондықтан барлығымыз қазір бір ауыздан тұрайық, автобусқа отырайық и барып дайындалып алайық, құрметті ханымдар мен мырзалар, қымбатты спорт десейші кейнасын жерге қойған көрермен, Дархан даламыздың төрі, еңселі еліміздің елордасы Астана қаласында өздеріңізбен қауышып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Ассаламу алейкум ағайын!
Назарларыңызға ұсынғымыз келіп отыр. Бұл халықаралық дәрежедегі Wrestling Star мега жобасы. Бұл екінші рет өткізіліп жатыр. Бұл жалпы жоба жайлы шын қырын сырын барлығын айтып беретін осы кереметтей жобаның авторы Жабасов Дәурен Еркінұлын сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Қабыл алыңыздар. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Сөз өзіңіз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Құрметті Астана қаласының қонақтары және тұрғындары, сіздерді ертең ала берсе жекпе-жек сарайында үш күн бір фатында өтетін Wrestling Star халықаралық турниріне шақырамыз. Келіңіздер, еліміздің палуандарына, сонымен қатар өнер жұлдыздарына еркін күрестен өтетін турнирдің жанкүйері болыңыздар. Wrestling Star-ға келетін болсақ, ол осыдан бір жыл бұрын Ақтөбе қаласында республикалық түрде өткен болатын. Барлық еліміздің танымал балуандары, сонымен қатар өнердегі азаматтар еркін күрес бойынша күрескен. Ал міне бүгін Wrestling Star-дың екінші сезоны басталды, екінші маусымы. Ертең сағат 15:00-де үш күн бір Жақсылық атамыздың атындағы жекпе-жек сарайында күресті бірге тамашалауға шақырамыз. Олай болса, қазір міне фейс-ту-фейсті бастаймыз. Рахмет. Қошеметтеріңіз болсын, ардақты ағайын. Бұл кереметте іс-шараның ұйымдастыруына атсалысып көмектесіп отырған Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі. Дұғыл қошеметтеріңіз, фейс-ту-фейс көз түйістіру рәсімін бастаймыз, ардақты ағайын. Алғашқы болып өнер көрсететін 74 келі салмақ дәрежесінде бұл палуандар ақтық сынға, яғни жартылай финалдан бастайды. Ақтық сында мынау тұрған белбеуге күресетін болады. 74 келі Қазақстанның атынан шығатын Нұрлан Бекжанов, қарсы алыңыздар. Еркін күрестен Қазақстан Республикасына еңбек сіңген спорт шебері, 2016 жылғы әлем және Азия чемпионатының күміс жүлдегері, 2022 жылы шебер ардагерлер арасындағы әлем чемпионы, ардақты ағайын, қош. Еліміздің үш дүркін чемпионы, еркін күрестен Азия чемпионы, қарсы алыңыздар. Оның қарсыласы Санжар Досжанов, Қазақстан. Қазақстан Республикасының спорт шебері, ересектер арасындағы ел чемпионы, халықаралық турнирлердің жеңімпазы. Елі үш жеті келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін ММА-дан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Қазақстан тарихында алғаш рет ММА-дан үш дүркін әлем чемпионы Бақта Шупана! We could have a lot of fun. Оның қарсыласы өзбекстандық спортшы, грек-рим күресінен жасөспірімдер арасындағы Азия және әлем чемпионы, ММА жауынгері Лазисхан Успеков. Қолдауларыңызға да күміс жүлдегері Ернұр Қабатаев. Оның қарсыласы Қазақстан Республикасының спорт шебері, үш дүркін Қазақстан чемпионы Қартбай Мейрамбек, Қазақстан. Құрметті қанымдар мен мырзалар, және де мына келесі шығатын жауынгердің қарсыласы ертең елорда төріне келеді деген үміттеміз. Ал қазірше 61 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Әділет Упучу Айтшана, Қазақстан. Блогер, әртіс, ММА кәсіпқой рекордында бір жеңісі нокаутпен қарсыласын талдырып тастаған. Молодец. Үміттенем. Где? Месси, где? Where is Messi? Дейсің. Рахмет. Келесі 65 келі салмақ дәрежесі, алдарыңызда халықаралық дәрежедегі спорт шебері, студенттер арасындағы әлем чемпионатының күміс жүлдегері Тимур Айтшана.
белесу 65 келі салмақ дәрежесінде қазақ күресінен үш дүркін өнер барса, музыкалық жас көрермен театрының актері, ММА жауынгері кәсіпқой рекордында бір жеңіс қарсы алыңыздар. Асылхан Төлепан! Оның қарсыласа, блогер, қазақ күресінен республикалық турнирінің жүлдегері спорт шеверіне үміткер қарсы алыңыздар. Қанатбек Торхан! Қазақстан! Келесі белдесу 79 келі салмақ дәрежесінде. Алдарыңызда Қазақстан Республикасының чемпионы, Азия, әлем чемпионаттарының қатысушысы, ел құрама командасының мүшесі қарсы алыңыздар. Бибарас Нұру! Жетпіс тоғыз келі. Дамы и господа, 79 килограмм весовая категория. Основатель стрит-воркаут Казахстан. Рекордсмен мира по стрит-воркаут. Встречаем Айтам Шакупа! И его соперник, мастер спорта по пауэрлифтингу, чемпион Казахстана и Азии, мастер международного класса по армрестлингу, Руслан Силин! О, да, надо зашугать спортсмена, своего оппонента. Вот так вот. Полмен синдром для вас, Григорий Нездерман. Айдам Жакуба, Руслан Шилин. Следующая весовая категория 79 килограмм. Дамы и господа, на сцене профессиональный боец ММА, не знающий поражений. Профессиональный рекорд 9 побед и 0 поражений. Чемпион мира по ММА. Встречаем Василий Тахтай! Его соперник, боец поп ММА Run Fighting, актер-блогер, резидент футбольного клуба One Game из Нигерии. Встречаем Акани Аджибола Олафуми. Face to face. Ондайды көрсетпе, биден сындырам деп атыр. Василий Тахтай, Акани Олафуми, Nigeria. Thank you. Келесі 86 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін қос спортшыны сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Дамы и господа, на сцене мастер спорта Казахстана по вольной борьбе, чемпион международных турниров по вольной борьбе, чемпион республики по ММА. Встречаем Рустам Эхашев! Его соперник...
представляет Республику Румыния, мастер спорта международного класса, победитель Кубка мира, чемпион мира среди военнослужащих. Встречаем Магомед Рамазана! We can have a lot of fun. I'm a man. My style and аплодисменты! Хошемет келеса 92 келі салмақ дәрежесі, дамы и господа, 92 килограмм. Мастер спорта Казахстана, призер чемпионата Казахстана, встречаем Вадим Литвина! Его соперник, чемпион Чеченской Республики, мастер спорта России, встречаем Алмам Керима! Рахмет, спасибо. 92 келі салмақ дәрежесі. Ханымдар мен мырзалар, жерлестеріңізді қарсы алыңыздар. Еркін күрестен ел спорт шебері, екі дүркін Қазақстан чемпионы, ММА жауынгері Нұрғали Нұрғайыпұлы. Оның қасыласы, екі дүркін Ұлыбритания чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, дүниежүзілік достық ойындарының қола жүлдегері. Ladies and gentlemen, please welcome from Great Britain, Aslami Siyano. Келеса, 97 келі салмақ дәрежесі, Қазақстан Республикасының спорт шебері, ел чемпионатының күміс жүлдегері, Қазақстан спартакиадасының қола жүлдегері, қарсы алыңыздар, Бауыржан! Тағайын, еркін күрестен ел тарихын жасаған азаматтарды сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. 125 келі дәрежеде еркін күрестен Қазақстан және Азия чемпионатының бірнеше дүркін чемпионы және жүлдегері, Лондон Олимпиадасының қола жүлдегері, қарсы алыңыздар, Дәулет Шабанбай! Қарсыласа, Қырғызстан Республикасының және Азия чемпионаттарының жеңімпазы және жүлдегері, Лондон және Рио Олимпиадасының қатысушысы, Әлем Кубогының қола жүлдегері, қарсы алыңыздар, Аял Лазарев! Бәрі келді, Аял бауырымызды азын самолеттен түсеттеген ниеттеміз, дәл осы жұлдызды жұптар ардақтағайын ертең 15.00-де Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өнер көрсетеді. Басталуы 15.00-де билеттер Тикетон Кизет сайтынан алаластыр. Қымбат емес. Келіп бұл жұлдыздарға қолдауларыңызды көрсетіңіздер ардақтағайын. Мінекі ардақтағайын, Wrestling Stars осында керемете халықаралық жобаның көз түйістіру face-to-face рәсімі өз мәресіне келіп жетті. Жігіттерге ертең келіп қолдауларыңызды көрсетіңіздер. Рахмет ағайын, Қазақ спорты жасасын, дәл осы белбеуге ертең белдесетін болады. Рахмет ағайын, 15.00-де ертең күтеміз барлықтарыңызға. Рахмет.